Сәлеметсіздер ме? Здравствуйте. Бүгінгі сабақта біз өткен шақ туралы білетін боламыз. Сегодня на уроке мы пройдем про прошедшее время. Сонымен өткен шақ дегеніміз сөйлеп тұрған уақыттан бұрын біткен іс-әрекетті білдіреді. Итак, прошедшее время обозначает действие, которое завершилось до момента речи. Өткен шақтың үш түрі бар. У прошедшего времени есть три вида. Бірінші түрі, первый вид, жедел өткен шақ, недавно прошедшее время. Ол іс-әрекеттің жуық арада болғанын білдіреді. Оно обозначает действие, которое завершилось недавно. Және де ол етістік оған ДД, ТТ жұрнақтарымен жіктік жалғану арқылы жасалады. Оно образуется с помощью глагола, к которому добавляются суффиксы ДД, ТТ плюс личные окончания. Мысалы, например, жазды, писал, келді, пришел. Өткен шақтың екінші түрі бұрынғы өткен шақ. Второй вид прошедшего времени – давно прошедшее время. Іс-қимылдың жалпы болғанын білдіреді. Оно обозначает общее представление о произошедшем событии. Ол етістік оған ғанген, қанкен, жұрнақтарымен жіктік жалғану арқылы жасалады. Оно образуется с помощью глагола, к которому добавляются суффиксы ғанген, қанкен, плюс личное окончание. Мысалы, жазғанмын, я писал, келіп, приходил. Өткен шақтың соңғы үшінші түрі ауыспалы өткен шақ. Итак, последний, третий вид прошедшего времени – переходное прошедшее время. Сөйлеп тұрған уақытқа дейін дағдылы болып тұрған іс-қимылды білдіреді. Это действие, которое по привычке происходило до момента речи. Ол етістік оған атын етін, итін жұрнақтарымен жіктік жалғану арқылы жасалады. Оно образуется с помощью глагола, к которому добавляются суффиксы атын, итін, плюс личное окончание. Например, жазатынмын, раньше писал. Келетінмін, раньше приходил. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жалғасы бар. На этом наш урок завершен. Благодарю за внимание. Продолжение следует.